Баршаңызга сәлем. Бүген без өткизеп алган Miss Marvel атты сериалды кыскача әдеттегидей жалпақ тілде айтып шығатын боламын. Дайын болсаңдар, саусақты лайкқа пара беріңдер. Өйткені, Каз Войс сайрайды. Камала Хан дейтін 16 жасар жас өспірім болады. Кек алушылардың соңғы шайқасынан соң әлем басқа да жаңа қаһармандар туралы біле бастады. Керек десең, фанаттар соған арнап арнайы фанаттық басқосулар өткізбекші болады. Ал Камала Капитан Марвел кейіпкерін ұнататыны соншалық паластан полға секіріп өлуге дайын екенін көрсетеді. Сондықтан жақын арада өтетін кек алушылар көрмесіне Капитан Марвелдің костюмін киіп баруды көздейді. Бірақ Камаланың отбасы дінді қатаң ұстанатын Пәкістанның тумалары болғандықтан қызының бұл әуестену ортасын жын шайтан сайқымазақпен теңеп Камалаға қарсы болады. Оның үстінен оның туған ағасының отау құруы тұмсыққа тіреліп, үй іші той-думан байбалам шуағына шомылып жатады. Түнге қарай ата-аналары қыздың көңілін қимай, көрмеге жіберетін болып шешеді. Бірақ әкесі оған бас көз болып, онымен бірге баратындай шарт қояды. Ал Камалаға мұндай шешім ұнамайды. Оған қоса әкесімен бірге халықтың кейпінде кең мол костюм кию деген бұған бір мазақ болып көрінеді. Артынша қыз одан бас тартып Капитан Марвелге косплей жасайтынын айтады. Түбінде шешесі қарсы болып, не әкеңмен бірге халық боласың, не болмаса мүлде бармайсың деген де таңдау береді. Нәтижесінде әкесі Юсуф оған рұқсат бермей Камаланы мөлейтіп бөлмесінде қалдырады. Соған қарамастан Камала жақын досы Бруно егеуі ата-анасына білдірмей Avengers Con-ға қатысып қайтуды жоспарлайды. Ертеректе Камаланың әжесі тарапынан үйге қорап түрінде сауқат келеді. Ішіндегі қоқыр-соқырларды ақтарып отырып Камала бір білезікті тауып алады да, үстіне Капитан Марвелдің әртіс көйлегін киіп алып, аталмыш білезікті қолына алып кек алушылар көрмесіне аттанады. Ол жақта Камала қолына білезікті таға бергенде, сол қолы иыққа дейін бір энергия жамыла бастайды. Басында кейіпкер оған мән бермей, өзінің қиялындағы елесінде етіп қабылдайды. Сахнаға шыққанда қолынан жарықтан құралған қатты зат бүкіл фанаттарды таң қалдырады. Бірақ құмырсқа адам кейпінде тұрған пішіннің басы денеден азырап, бүкіл залмен домалап, көрінген нәрсені талқандап тізбекті реакция туындатады. Ол кезегінде Мьёльнирді босатып, Камаланың сыныптасын теріп өтеді. Былай айтқанда, бір сәтке пункт назначения дейтін кинодағыдай көріністерді тамашалаймыз. Камала көп ұзамай соңғы сәтте жарықтан құралған көмек қолын созып, сыныптасын аман алып қалады. Бруно мен Камала бүкіл масқарасын жасырып беттерін басып үйлеріне қашады. Ал Камаланың шешесі Муниба өз ашуымен қаруланып қызын тағатсызданып күтіп отырады. Нәтижесінде ата-аналарға оның үйден ескертусіз қашып кеткені мәлім болады. Сол уақытта қаһармандардың тәртібін бақылау ұйымы бұл жағдай жайлы біле бастайды да, оқиғаның болған жеріндегі видеоларды тімскілеп, ол қалай болды, нағып дейтін тергеу сұрақтары мен Зоидан ақпарат алады. Алайда бұлар Зоиді алдап-сұлдап әйтеуір Камаланың нәсілін біліп алады. Ескере кетсек, Камала сол уақытта бетпердеде болғандықтан оны ешкім түрінен тани алмай, Питер Паркеризациялық құбылыс орнаған болатын. Мына жақта Камала өзінің жасаған тірліктеріне басы қатып, супер мүмкіндіктердің қалай және қайдан туындағанын анықтаумен болады. Сол кезде Бруно оның күші білезікті таққан сәттен басталғанын айтады және энергия білезіктен емес, қыздың өзінен шығып тұрғанын зерттейді. Былай айтқанда, Камала жарық энергиясын қатты затқа айналдырып, өзіне керек заттың пішінін келтіріп алады. Мысалы, біреумен атысып жатқан кезде Free Fire-дағыдай қалқан жасап алуы мүмкін. Оған хабардар болған Камала супер мүмкіндіктерін пайдаланып, қолынан нұрын шашып шыныға бастайды. Кейіннен Камала Зоуи тағайындаған кешкі патиға барады. Ол жақтан Камран есімді жігітті көріп, оған секунд өтпей ғашықтық сезімін ақтарады. Содан екеуі біраз әңгіме дүкен құрып, араларына махаббат алауын жаққысы келіп, беттерін бетпе-бет беттестіруі Бруноға ұнамай, қызғанышы ішіне сыймай жүрумен болады. Өйткені Бруно іштей Камаланы ұнатады. Кешкі ас кезінде Юсуф келініне өзінің отбасылық тарихын айта бастайды. Оның баяндауы бойынша сол кезде Камаланың әжесі кішкентай болатын. Оның есімі Сана. Ал оның Хасан және Аиша дейтін ата-аналары болады. Тарихқа сүйенетін болсақ, 20-шы ғасырдың ортасында Үндістан Британиядан тәуелсіздігін алып, Пәкістан және Үндістан деген екі мемлекетке ыдырайды. Сонда Хасан мен Аиша қолдарына Сананы жетектеп, Пәкістан жағына көшіп, пойызбен жол тартпақшы болады. Хасан мен Аиша бір-бірінен адасып ажырап қалады. Соның салдарынан Сана аузы аңқиып, екеуін де таппай қалған екен. Кейіннен Сана жұлдызға қарап жүріп, Хасанды тауып алады. Ал Аиша сол бойда ғайып болып, хабар ошарсыз кеткен екен. Отбасы мұндай әңгімелерді аңыз ертегі ретінде қабылдап қана күліп отыра береді. Ал Камала білезіктегі күштің осы әңгімеге түбегейлі қатысы бар шығар дегендей тұжырымға келеді. Сөйтіп отырғанда Камаланың қолындағы білезік көк жарық шашып іске қосыла бастайды да, Камаланың көзіне бір әйелдің бейнесі елестейді. Артынша Камала шалқасынан құлап есінен танып қалады. Ертесіне кейіпкерлер мешітте бір баланың асылып, өмірі қыл ұшында тұр деген сөзге ұқсап, бір шүберектің ұшына жармасып, ажалдың аңқиған аузына түсуге таяп тұрғанын байқап қалады. Камала құр қарап тұрмай костюмін киіп алып, баланы құтқарып қалады. Ол туралы қаһармандардың тәртібін бақылау, яғни КТБ ұйымы біліп қояды да, қыздың артынан агенттерін жібереді.
береді. Қашып келе жатқан Камаланы жарты жолдан Камран іліп әкетіп, оны өзінің шешесі Наджимамен таныстырады. Наджима өзінің кім екенін және Камаланың Камранның Аишаның кландестин қауымынан екенін айтады. Кландестин деп отырғанымыз біздің тілде жындар. Олар кезінде нұр деп аталатын кеңістікте өмір сүрген. Кейіннен олар өз жерінен қуылған. Сондықтан олар нұр әлеміне қайта жайғасу үшін білезіктің күшін қолданып сол жаққа портал ашу керек. Баяғыда Камаланың арғажесі Аиша басқа да кландестиндықтармен бірге жол кезіп жүріп, 10 сақина дейтін ұйымның мазарынан аватардың қолына ұқсайтын шабылған көк жіліктен білезік тауып алады. Біле білсек, 10 сақина ұйымы Шанчи фильмінде көбірек айтылады. Егер Шанчиға жалпақ тіл керек болса, лайк басып күтемін деп жазып қойыңдар. Фильмге оралсақ, артынша британдық әскерлер келіп қалады да, ажырағыш Аиша осы кезде тағы бөлініп кетеді. Кейіннен жылдар бойы кландестиндықтар білезікті іздеумен болады. Ал қазір соны Камала киіп қалып еді, олар бірден сезіп кейіпкердің қасына жетіп келіп, бұнымен әңгіме дүкен құрып отырғаны да содан. Наджиманың мақсаты Камаланың күші арқылы білезікпен портал ашқызып үйлеріне қайту. Ертесіне Камала портал ашқысы келіп, Брунодан оның қаншалықты мүмкін екенін сұрайды. Бірақ ол білезікті қолданып портал ашу жер үшін өте қауіпті, яғни үлкен апаттарға әкеп соғатынын ескертеді. Ол жайында Камала Наджима бастаған кландестиндықтарды ескертеді. Алайда бұл сұм қатын соншалықты жақсы адам емес. Ой, жақсы джин емес екенін түсінеміз. Бұл не болса да нұр әлеміне портал ашылса болды, қалғанды шатағым жоқ деген ойын бықыстады. Әне міне деп Камаланың ағасы Әмір үйленіп той жасап жатады. Наджима өзінің тобымен залға кіріп келіп тойды бытшыт қылмақшы болады. Оның алдын алып Камала туыстарын аман алып қалу үшін өрт сөндіру дабылын түртіп зал қонақтарын қашқынға салады. Сөйтіп бас кейіпкерлер арасында шайқас басталып кетеді. Қарсылық барысында Наджиманың ұлы Камран жасалып жатқан айуандықты мақұлдамай Камала жағына сатылып, жауларды тоқтатуға көшеді. Сол уақытта Камаланың қолындағы білезік белсенділік танытып, кейіпкердің көзіне алға қарай ұмтылып келе жатқан пойыз елестейді. Ал КТБ ұйымы кландестиндықтарды ұстап алып кетеді. Қыз үйінде отырғанда оған әжесі қоңырау шалып, дереу Пәкістанға келуін сұрайды. Өйткені ол кісіні де Камалаға елестеген көрініс мазалаған екен. Кейіннен Камала шешесі екеуі Пәкістанға келеді. Сонда әжесі Камалаға бәрін түсіндіріп, оның отбасы кландестин екенін айтып береді және білезік бір нәрсе айтқысы келіп жарқырап жүргенін хабарлайды. Содан Камала сол пойыздың қыр-сырын анықтау үшін вокзалға барып мән-жайды тіміскілейді. Ол жақтан бұған Қызыл Қанжар деп аталатын банданың мүшесі Кәрім есімді бір жігіт шабуыл жасайды. Кәрім қыздың әңгімесін тыңдап, оның кландестиндіктерге қатысы бар екенін түсініп, Камаланы өзінің бетке ұстар басшысы Валидқа алып келеді. Валидтің айтуы бойынша Қызыл Қанжар тобы жерді жындардан, яғни кландестиндіктерден қорғап жүруді ант еткен екен. Кландестиндіктер нұр әлеміне барғысы келіп қана қоймай, құшып соның арасындағы пердені бұзып, бүкіл адамзат тіршілік ететін әлемде де жойғысы келетіні анықталады. Осы жерінде енді Аишаның зұлым екенін және 667-ші рет Марвел әлемінде жер ғаламшары жойылу қаупіне таяп қалғанын белгілейміз. Сол уақытта кландестиндықтар КТБ түрмесінен босап шығады. Камран Камалаға жақтасып кеткені үшін топ бұны сүмірейтіп өз миссиясынан босатады. Ашуланған Аиша тобын жетектеп Камаланың артынан Пәкістанға аттанады. Сөйтіп Наджима Қызыл Қанжар тобының құшағында жүрген Камаланың үстінен түсіп, топ басшысы Валидті өлтіреді. Шайқас барысында Наджима Камалаға қанжар көтере бергенде, қару білезікке тиіп, одан жарық бөлініп, кейіпкер өткен жаққа жөнеледі. Фильм бізге 1942 жылды көрсете бастайды. Камаланың арғы апасы Аиша қолына білезікті тағып алып, британдықтардан қашып келе жатып, кездейсоқ фермаға тап болады. Артынша сол ферманың қожайынына ғашық болады. Кейіннен олар бір қызды дүниеге алып келеді. Алайда Наджима Аишаны тауып, одан портал ашып, нұр мен жер арасындағы шымылдықты жоюды сұрайды. Аиша дегендей жауабын беріп, жұбайы мен қызының өлгенін қаламай, пойызбен Пәкістанға қарай қашпақшы болады да, қолындағы білезікті қызының қолына тағып қояды. Вокзалда ығы-жығы халықтың кесірінен жұп бір-бірінен адасып, солайша қыз да әке-шешесінен ажырап қалады. Сол уақытта сволыч Наджима Аишаны тауып алып, оны оңдырмай жарақаттайды. Өлім үстінде жатып, Аиша соңғы күшін пайдаланып, Камаланы болашақтан шақырады. Камала Аишаны тауып алады. Ал Аиша қызына бағыт-бағдар, яғни маршрут беру үшін қолында нұр шашатын білезігі бар Камаладан көмек сұрайды. Камала өз кезегінде кішкентай қызды майда-майда жарық жұлдыз шамдардың артынан жүргізіп отырып, әкесінің алдына алып келеді. Осылайша Камала өзінің әжесіне болашақтан тугистік қол үшін созып көмек бергендей аңыз әңгіме шындыққа айналады. Көрініс біткен соң кейіпкер мына әлемге қайта оралады. Сөйтсе бағана Наджима білезікті пышақпен ұрған кезде нұр әлеміндегі шымылдықты тесіп қойған екен. Енді сол жақтан шығып жатқан энергия мына әлемге сығалай бастайды. Энергияның мықты болғаны соншалық жасыл гоблиннің арсеналындағы қаруды мысалға келтіруге болады. Наджима баласының амандығын ойлап соңғы сәтте тәубеге келіп, күшін пайдалану арқылы жыраны жауып өзін құрбан қылады. Сол уақытта оның күші баласы Камранға өтіп кетеді. Енді бұл да тура Камала сияқты күштің иесі атанды. Камала Кәріммен қоштасып, телефон анау мынауын алып, есілше сөйлесіп қалармыз ха дегендей WhatsApp, Insta,
TikTok'ın жазып, шешесімен Нью-Джерсиге қайтып оралады. Қыз бүкіл отбасының алдына тұрып, өзінде бір супер мүмкіндіктің бар екенін айтып, оларды таң қалдырады. Артынша шешесінің тарапынан тігілген костюмды қабыл алады. Камран өзіне не болғанын түсінбей Бруноға барады. Бөлмеде отырғанда оларды КТБ ұйымының жетеркүл дроны терезеден сығалап тұрады. Камран қорыққаннан күшін пайдаланып дронды бытшыт қылады. Сөйтіп олар артық көзден аулақ болу үшін мешітке тығылады. Ал КТБ бүкіл қаланың жолдарына шектеу қойып, қашқындарды іздей бастайды. Бұларды жасыруға Камала көмектесіп мектепке барады. Үштікке тағы демеу көрсетіп, Камаланың ең жақын құрбысы Накия, ағасы Әмір және басында ажалдан құтқарылған әлеуметтік желіде танымал Зоуи жайғасып топтың мөлшерін быттыйтады. Бір кезде Дивердің бұйыруымен КТБ отряды мектеп параметрін қоршай бастайды. Агент Клири, кері қайтыңдар, әйтпесе бейкүнә оқушылар жарақат алып қалуы мүмкін дегендей бұйыруларын Диверден талап етеді. Бірақ Дивер оны тыңдайтын ойы жоқ. Камала Кәрімге телефон шалып, одан көмек сұрайды. Кәрім Камранды Пәкістанға аман-есен қайтарып ала алатынын айтады. Бірақ дәл бүгін түнде оны тез арада кеме жайға апаруын керек дегендей шарт қояды. Содан кейіпкерлер қытыбының көзін алдаумен айналысады, ал Камала Камранмен бірге көзге түспей қашып кету деген жоспар құрады. Кейіннен агенттер мектепке басып кіріп, қорғаушы топтың барлығын ұстап алады. Камран ашуын сақтай алмай шабуылшы отрядты сескендіреді. Артынша бәрін қырып салмақ әрекетін орындауға сәл қалғанда, Камала келіп, бүйтуге болмайды, жаман болады дегендей Камранды жауыздықтан тоқтатады. Сыртта бүкіл халық тегін концертке жиналып тұрады. Камран сыртқа шыққанда КТБ құтырып, оған оқ жаудыра бастайды. Камала шығып Камранды оқтан қорғап, агенттерді Камранның ашуынан қорғап, жан-жақты мейірімін әрі қаһармандығын көрсетеді. Нәтижесінде шет-шетін қалқалап, Камранды сабырға шақырып, қашып құтылуға жол ашып береді. Мұндай әрекеттерге шыдамаған Дивер Камаланы тұтқындамақшы болады. Алайда Камаланы жақтаған халық бір ауыздан бірігіп, КТБ ұйымына теке тіресіп тұра қалады. Солайша Камала көзден ғайып болады. Ал Клири ашуланып, Дивердің бұйрықты орындаудан бас тартқаны үшін қызметінен қуады. Жасалған ерліктері үшін Камала бүкіл әлеуметтік желілерді шулатады. Әкесі қызымен әңгімелесіп отырып, кейіпкердің есімін қазақша айтқанда ғажап деген мағынаны білдіретінін түсіндіреді. Ал ағылшынша ол Marvel деп аударылады. Осы сәттен бастап Юсуф Камалаға Miss Marvel, яғни Marvel ханым деп ат қояды. Кейіннен Бруно оқуға түсіп, басқа жаққа кетпекші болады. Кетпей тұрып ол, Камала білезік таққан кезде ағзасы гендік деңгейде мутацияға ұшырағанын ескертеді. Сол себепті басқа клендестиндіктер енді Камалаға қарап қызғаныштан тұржалайтын болады. Титрлардан соң Камаланың қолындағы білезік жылмың етіп жана қалады да кейіпкерді белгісіз жаққа телепорттап жібереді. Ал оның орнына Кэрол Денверс тұлғасындағы Капитан Марвелдің өзі пайда болады.